Қарағанды облысындағы Ақшоқы ауылына карантин енгізіледі. Себебі 76 бас ірі қараның қарасаннан қырылғаны дәлелденді. Бұл туралы облыстық бас мемлекеттік ветеринарлық санитарлық инспектор мәлімдеді. Ауылда қазір 2700 бас сиыр бар. Оның тек 15% ғана вакциналанған. Ал облыс бойынша бұл көрсеткіш 30% құрап отыр. Себебі Ресей және Украинадан вакциналар жеткізілмей жатқан көрінеді. Салдарынан мамандар қазір тек емшара жүргізуден әріге аса алмай отыр. Эпизод қарсы отряд жаңағы селоға барып жұмыс жасайды. Бүгін күнге оған керекті дез средствалары, вакциналар бәрі дайын, барып жұмыс жүргізеді. Карантиннің жалпы 14 күнге созылады. Соңғы мал жазылып, өлгеннен соң 14 күн кейін карантин алынады.